Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ashabihi ecma'in. Allah-u Teala maktalar, Peygamberimizle salavat olsun. Bizden ötken izgilerge Allah'ın rahmeti olsun. Kürmetli Müslüman kavim. İhsan ilimindeki kazirge aytılatın vaazımızın tahribi tarazdan, tarazda adil bolu, tarazdan jemeu, yani ölçemde dürüst koyu tahribinde eken. Енді сөздердің дұрыс ол Алланың сөзі, жолдардың дұрыс ол Мұхаммед пайғамбардың жолы. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде "Вайлул лил мутаффифин", яғни мутаффифин деген сүре түскен. Бұл сүре шындығында да Мәдина қаласына түскен. Бұл жерде "Вайлул лил мутаффифин" тараздан жеушілерге, таразда ұрып қалушыларға Алла Тағаланың вайлы болсын. Tozağı bolsun, bolmasa Allah Tağalanın qaharı bolsun, halı naşar bolsun degen manada keledi. Alladin izektalu alannas yastawfun, eger olar adamlarga tartıp beretin bolsa, olar adamlarga az tartadı. Eger ol özlerine alatın bolsa, onda ol qosumşa tartıp aldığını hareketin jasaydı. Yani tarızdan jeudi Allah Tağala bizlerge Kur'an'da haram etip, onun sonu jaksı bolmaytanını aytıp jatır. Bizler Müslümanlar ahiretke Allah'a iman keltirgenden sadaka beremiz. Sadaka beremiz, sadaka adamın ömür jasını uzak etedi. Ауру сырқаудан Allah сақтайды, жолын ашық етеді. Көп деген аурулар демдеуге, дұғалардың қабыл болуына баршасын септігі тиеді. Ал бұл тараздан жеу болса, керісінше адамдардың ақысына кіру, адамдардың хақына кіріп, олардың ақысын жеу болса, керісінше садақаның керіс іс-қимылы екен. Біз садақа беріп жатамыз, осының бәрін Құдайдан тілеген халде, ал бұл болса соған керіс іс-әрекет екен. Ол адамның дүниесі де, ақыреті де дұрыс болмайды екен, және оның зардабын тек жалғыз өзі емес, оның бала-шағасы, ұрпағы өзіне ziyana kesir deyip jatadı eken kurmet jaqsılar. İmam Azam rahmetullah aleyhtin zamanında da en qay zamanlarda bolsın tarazdan jeuşilik bolıp turgan şındığında da. Tarazdan jeuşilikin tek qana tarazı qana emes, birödün aqısına kuru, ol ölşem bolsın, ol litr bolsın, ol waqıt bolsın, kede waqtına kirip ketet ki adamdar bir-birinin waqtına kirip ketet. Ol da bir tarazı, waqtın özü bir tarazı qoy negizi, en qımmat narsa waqt. Bir adam ikinci adamın hakkısına kiru. Sol zamanlarda bolgan eken sonda sol zamanın patşası emri Abu Hanife rahimahullah'ta canını şakırıp osunday bolup jatır. Elde tarazdan jeu degen nerse kalmay jatır. Sol halkka nasihat aytıңыз siz. Solarda dürüst yolga bassaңыз sizdin vaazıңыз əsirli, siz jol körsetip beriniz ol kişilerge dep айтқаннан соң мақұл деп келісетті, содан 3 адамды алып келді дейді. Сонда ол 3 адам саудагер адамдар болады базарда. Содан алғашқысын сұрайды. Не жұмыс істейсіз? Не сатасыз десе, ол айтады, мен ет сатамын, мен қассаппын дейді. Қаншадан алып, қаншадан сатасыз десе, ол айтады, 2 дирхамнан алып, 5 дирхамға сатамын дейді. Сонда енді жағдайын қалай жақсы шығар жағдайын десе, жоқ, жетпейді ғой соның өзі деп айтады. Екінші кісіні шақыртырады, одан сұрайды, не істейсің? Мен де сауда жасаймын. Не сауда істейсің? Десе, ол айтады, мен қассаппын ол да. Қаншадан алып, қаншадан сатасың дегенде, ол айтады, 2 дирхамнан аламын да, 4 дирхамға сатамын дейді. Жағдайын тәуір шығар енді, үстіне қосып, 2 есе пайда табады екенсің дегенде, жоқ, 5 теңгеден сатқан кісіге жетпей жатқан дүние 4 теңгеден сатқан адамға жете ме деп айтады. Содан 3-ші адам шақырады. 3-ші адам шақырса, одан сұрайды, "Не сатасың?" десе, ол айтады, "Мен де қассаппын. Ет сатамын" дейді. Қаншадан алып, қанша сатасың десе, ол айтады, "Мен 2 дирхамнан аламын да, 2,5 дирхамнан сатамын" дейді. Сонда енді жағдайың қалай деп сұраса, ол кісі айтады, "Алхамдулилла, Аллаға шүкір." Жетіп жатыр өзімізге. Өзімізге жете және артылған мен садаға жасаймын. Көршілеріме, туысқандарыма,
muhtaç jandarga men berip oturamın деп айтқан екен. Демек, көп табуда емес, Алла Тағала оған береке беру деген. Біздер кейде бала шағамызды ойлап, олар біреуден кем болмасын, бір тиын тапсам да бала шағама болсын, жақсы кисін, жұрттан елден қалмасын деп кейде тыраштанып жұмыс істейміз, болмаса саудада біреудің ақысына кіріп кетеміз. Бірақ ол біздің ертеңгі ұрпақтарымыздың дұрыс емес ұрпақ болып шығуына ол септігін тигізеді екен әлбетте. Сондықтан құрметті жамағат, әрбір ішкен жегеніміз адалдан болсын, кәсібіміз, саудамызды адалдан жасап, біреудің ақысына кірмей дүниеден өтуді Аллах Тағала баршамызға нәсіп етсін. Субханакаллаһумма бихамдика, нәшһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайка.